Ал сызған лекаларымызды матаға қойып ішіп алдым. Міне рельефный выточканы жанына 1 сантиметр қостым. Астарларын қырқып алдым. Алдыңғы бөліктің алдына және артына 1 сантиметрден қостым. Рельефный выточкамен қосылатын жағы болғандықтан 1 сантиметр қосылады. Алдыңғы бөлікте ашық болғандықтан 1 сантиметр ол жаға да қосылады. Енді выточкілерді қосып бастап жатырмын. Тігіс сөгіліп кетпес үшін осы жер түйіндеп қоямыз. Выточканың жоғары жағын. Келесі выточканы тігіп аламыз. Бұны да дәл солай түйіндейміз. Жоғары жағын. Енді алдыңғы бөлікті рельефный выточкасын барлығын қосып аламыз. Енді осы тіккен бөліктеріміздің барлығын ашып, жақсылап үтіктеп аламыз. Енді боковой шовтарын біріктіріп аламыз, тігіп аламыз.
Енді баскасын пішіп аламыз. Ол үшін артқы бөлігін, бірінші артқы бөлігін өлшеп, артқы бөлігі 23 сантиметр болды. 23 сантиметрді белгілеп аламыз. Оған 10 сантиметр қосамыз. Енді алдыңғы бөлігін өлшейміз. Алдыңғы бөлігін жанындағы тігісімен бірге өлшейміз. Сол кезде тура шығады. Менің жағдайымда 26 сантиметр. Оған 10 сантиметрді қосамыз. Ол кезде 36 сантиметрді белгілеп аламыз. Мен мұнда дұрыс сызбай қойғам. Ворыстарын жатқанына қарамаппын. Ворыстары төмен қарап тұру керек матаның. Соған қатты мән береміз. Себебі екі түрлі болып қалады мата. Құбылмалы болып қалады. Асты қара сияқты болып қалады. Енді осы басқаның жан тігістерін қосып тігіп аламыз. Енді ортасын тауып аламыз. Басқаның да үстіңгі бөлігінің де сол жерлерді инемен қадап шығамыз. Бірінші рет тігіп жатқан болсаңыздар, көктеп алғандарыңыз жақсы. Тігіспен тігісті келтіреміз барлығын бір-біріне. Енді осы барлық қосқан жерімізді тігіп аламыз.
Енді аптечканы қалай сызу керек екенін көрсетіп жатырмын. Мен қазір бұл жерде ізгипқа қойып тұрмын, бірақ оның ортасын екіге бөлемін. Біз қазір алдыңғы бөлікті өлшеп жатырмыз, сызып жатырмыз. Борыстар төмен қарап тұрған болу керек. Соған мән беріңіздер. Ұзындығын белгілеп аламыз. Бес сантиметр қылып алып жатырмын бұл жерде мен.